Алдыңғы жылдың 3.90-ында елдегі импорт үлесі де артты. 23,72 миллиард доллар. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 11,13%-ға артық. Тауар айналымы жөнінен басты серіктесіміз Ресей Федерациясы. Көршілерден ағымдағы жылдың 8 айында 8 миллиард доллардың өнім алынды. Сарапшылар арнайы рейтинг жүргізе келе елімізде өзге елдерден тасымалданатын өнімдерді жіктеген. Әсіресе қара металдан әзірленетін жабдықтардың дені шетелден алынады екен. Байқағанымыз, көлік үлесі де қомақты. Шетелдік дәрі-дәрмекке де сұраныс артқан көрінеді. Еліміз бұл үшін 800,12 миллион доллар жұмсаған. Ал 786,184 миллион долларға құбырлар алынды. Өзгеде ақпараттармен жалғастырамыз. 2026 жылы халал туризм нарығы жылына 300 миллиард долларға жетеді. Ал 2020 жылы бұл көрсеткіш 221 миллиард долларды құрайды деп жоспарланған. Әзірге 181 миллиард долларға тең. Екі жылда мұсылман туристердің 156 миллионға дейін көтеріледі. Осы арқылы жаһандық жалпы ішкі өнімді 183 миллиард долларға жеткізу жоспары бар. Айта кетерлігі, бұл көрсеткіш 2017 жылмен салыстырғанда 148 миллиард доллар. Көп. Саланы дамытуға 5,16 миллион адам тартылып, 24 миллиард доллар салық түсіру көзделген. Айта кетерлігі, ақыштың жалпы ішкі өніміне түсетін 21,14 миллиард доллар мұсылман туристердің үлесіне тиесілі. Екінші орында таяу шығыс, мұнда 18 миллиард, одан кейін Азия мен Еуропа тұр. 2020 жылы мұсылмандардың сапарына жаһан 122 миллиард долларын жұмсамақ. Еске салайық, 2017 жылы халал туризм саласында Біріккен Араб Әмірлігі тұрғындары көш бастап, ел аумағында 17,16 миллиард ақш долларын жұмсаған. Мерей, Қазақстанда да туризмді дамытуға үлкен көңіл бөлініп жатқаны белгілі ғой. Тарқатып берсеңіз. Рахмет, Жанар. Орынды сұрақ. 7-желтоқсан күні Астанада үлкен форум өтпекші. Онда отандық туризм индустриясын дамыту тетіктері қарастырылмақ. Тұңғыш рет ұйымдастырылатын ауқымды шараға жаһандық цифрландыру дәуіріндегі туризм жаңа ұрпаққа бағдар тақырыбы өзек болады. Онда еліміздің туристік брендінің тұжырымдамасы тұңғыш рет таныстырылады деп жоспарланған. Айтпақшы, форумға қазақстандық сарапшылардан бөлек Үндістан, Украина, Беларусь және Қырғызстаннан келген мамандар қатысатын болады. Жанар, енді өзіңізге сауал жолдағым келеді. Сіз киноға қаншалықты жиі барасыз? Жалпы мәдени шараларға көзқарасыңыз қандай? Мерей, әрине уақыт болса барам. Жалпы мәдени шараларға көзқарасым өте жақсы. Рахмет, онда біле жүріңіз, Қазақстанда кино билеттері қымбаттаған. Орташа баға 1224 теңге. Еліміздегі ең қымбат билеттер Атырауда сатылады. Ranking.kz деректеріне сүйенсек, мұндағы билеттердің орташа құны 1749 теңгені құрайды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 6,11%-ға жоғары. Елордасы Астана мен Көкшетауда да билет құны қымбат. Дегенмен Астанада баға сәл төмендеген. Ал Қарағанды мен Оралда киноны шамамен 970 теңгеге тамашалауға болады. Жалпы жыл басынан бері мәдениет, демалыс және ойын-сауық саласындағы қызметтер 5,12%-ға қымбаттаған болатын. Мамандар мұндай көрініс соңғы жылдары қалыпты жағдайға айналғанын айтады. Және соңғы ақпар, ұлттық банк шығарған алтын құймалар валюта айырбастау пункттерінде сатыла бастады. Бас банктің 2014 жылдың 16 шілдесіндегі Қазақстанда қолма-қол шетел валютасымен айырбастау операцияларын ұйымдастыру ережелерін бекіту туралы қаулысына сай айырбастау пункттері мини құймаларды сатуға мүмкіндік алды. Биыл аталған қаулыны нормативтік құқықтық актінің мемлекеттік реестріне енгізді. Айта кетейік, 2017 жылдан бастап екінші деңгейлі банктер алтын құймаларды сатуға рұқсат алған еді. Мендегі ақпараттар легі осында. Экономикамыз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Жанар, тізгін өзіңізде. Мерей, ақпаратыңызға рахмет. Жаңалықтарымыз жалғасатын болады.